Саламатсыздар. Биология пәнінен ОБТ нұсқаларын талдауды бастайық. Бірінші нұсқаның бірінші сұрағы. Сұрақ мынадай. Жаңғақ, шие жемістерінің сүйегінің қатты болуын қамтамасыз ететін ұлпа деді. Яғни бұл сұрақ мынау 6 сыныптағы өсімдік ұлпалар тақырыбына алынғаны бізге белгілі. Өсімдіктердің 6 түрлі ұлпасы болады екен, соның ішінде тірек ұлпасы деген болады екен. Яғни оның қабығы қалың, қатты өсім сабақтарына, жемістерінде берікті қызмет атқарады екен. Яғни жаңғақтың, шиенің, өріктің, алхорының жемістеріне қатты сүйектеріндегі қатты ол тірек ұлпағы жатады екен. Тірек ұлпасы. Демек, жауабы, бұл сұрақтың жауабы болады екен, тірек ұлпасы болады екен. Енді келесі сұрағымыз, екінші сұрақ, зең саңырауқұлақтар тобына жатады дейді. Зең саңырауқұлақтар деген қандай саңырауқұлақтар? Яғни зең саңырауқұлақтар олар саңырауқұлақтың бір тобы. Ол біздің мынау тұрмысымызда көп кездеседі екен. Мысалы, нан жаңағы көгеріп кеткенде осы көгеруін туғызатын ақзең немесе мукор деп аталатын саңырауқұлақ екен. Тамақтардың бұзылуына осы себепші болатын осы ақзең немесе мукор екен. Сонымен бірге бұл зең саңырауқұлақтарының басқа түрлері де болады екен. Оларға пеницилл жатады екен және аспергил жатады екен. Енді пеницилдің мынау шоғырлардың пішіні көкшіл жасыл түсті болады екен. Аспергилдің шоғырларының пішіні сарғыш жасыл түсті болады екен. Яғни бұл сұрақтар кейбір басқа тесттерде кездесуі мүмкін. Сондықтан біз оны біле жүргеніміз мақұл. Ал енді бұл сұрақтың жауабын бізге енді белгілі. Яғни зең саңырауқұлақтары тобына жататын ол не болады екен? Әрине бұл пеницилл болады екен. Келесі сұрағымыз. Қан қызылшасын зақымдайтын жұмыр құрт дейді. Яғни бұл 7 сыныптың жұмыр құрттар тақырыбынан, жұмыр құрттардың қысқаша сипаттамасы тақырыбынан келген сұрақ. Жұмыр құрттардың көпшілігі паразиттер, әртүрлі аурулар туғызады екен жануарларға да, адамға да, өсімдіктерге де. Соның ішінде мына қан қызылшасына жіпше құрт деп аталатын жұмыр құрт зиян келтіреді екен. Яғни оның қызылшаның мынандай тамыр жемісін тесіп тастап, мынау тағамға жарамсыз етеді екен. Сонымен бірге бұл жұмыр құрттардың ішінде суыртқы, трихинелла, ішек сорғы, ішқұр құрт деп аталатын паразит түрлері де болады екен. Олар адамның денесінде паразиттік тіршілік етеді екен, ауру туғызады екен. Демек, қан қызылшасының зақымдайтын жұмыр құрт ол жіпше құрт екен. Ал енді келесі сұрағымыз адамды тері ауруына ұшыратады дейді. Бодо, лейшмания, қан тұрғын, қортамыш дейді, амебалқын қанышқа қалай ойлайсыңдар, қайсысы деп ойлайсыңдар? Яғни бұл тері ауруына ұшырататын ол енді 7 сыныптағы ауру қоздырғыш қарапайымдар тақырыбынан алынған. Яғни мынау талшықтылар деген қарапайымдардың ішінде талшықтылар дейтін тобы болады екен. Осы талшықтылардың талшығы болады екен. Соның ішінде мынау талшығы бар лейшмания деп аталатын жаңағы мына қарапайым ол адамда лейшмониоз деген ауру туғызады екен. Ол тері ауруы. Яғни оны лейшмониоз тудырады екен. Ал енді оның таратушысы құмыты болып табылады екен. Ол құмыты деген жәндіктер мына құмтышқандардың інінде құжынап жаңағы шыбын сияқты жаңағы жәндік құжынап жүреді екен. Сол адамды құмыты шаққан кезде қоздырғыш сол лейшмания сол теріге түседі екен де сонда көбейеді екен. Одан кейін теріде бөрткен пайда болып ол кейін жаңғақта үлкейіп одан кейін жарылып іріңдеп сөйтіп адамды ауруға ұшырады екен. Оны тері лейшмониоз деп аталатын бұл дерт дер кезінде емделмесе асқынып кетеді екен. Демек мынау бұл сұрағымыздың жауабы бұл әрине болады екен лейшмания. Келесі сұрағымыз кеңірдектің жалғасы. Яғни сұраққа біз қарап логикалық жолмен яғни бұл тыныс алу мүшелерінің тақырыбының келіп отқанын байқаймыз. 8 сыныпта параграф 40 тыныс алу мүшелерінің құрылысы тақырыбында міне адамда тыныс алу мүшелері туралы сипаттама беріледі екен. Адам тыныс алу мүшелері ол жоғарғы тыныс жолдар, төменгі тыныс жолы және өкпе болып табылады екен. Ал енді жоғарғы тыныс жолдарына мұрын қуысымен жаңағы көмейге жататын болса, төменгі тыныс жолдарына ол жаңағы кеңірдек пен ауа тамырлар, бронхлар жатады екен. Бұл жерде газ алмасу болмайды екен. Газ алмасу тек қана өкпеде болады екен, альвеолдарда. Ал енді мынау тыныс жолдары ауаны осы өкпеге апару қызметі атқарады екен. Яғни бұлардың бірінен кейін бірі кезек орналасады екен. Мысалы мұрын қуысынан кейін көмекей, көмекейден кейін кеңірдек, кеңірдектен кейін бронхлар. Яғни кеңірдектің жалғасы не болып табылады? Әрине кеңірдектің жалғасы ол қазақша сала тамырлар немесе халықаралық тілмен айтқан кезде ол бронхлар екен. Бронхлар,
Келесі сұрағымыз үшбұрыш пішінді жалпақ сүйек дейді. Бұл да адам анатомиясынан жаңағы 8 сыныптағы адамның құрылысы, жаңағы адам мүшелісінің құрылысы тақырыбынан алынған, яғни параграф 24-тен бас сүйек және иық жамбас белдеулеріндегі қол аяқ сүйектері тақырыбынан алынған екен. Сүйектер, ұзын сүйектер, қысқа сүйектер, жалпақ сүйектер, аралас сүйектер болып бөлінеді екен. Ұзын сүйектер жілік сүйектерге жатады, қысқа сүйектер мысалы алақан сүйектерге жатады. Ал енді жалпақ сүйектерге мынау бас сүйегі, одан кейін жауырын деген сияқты мынау төс сүйегі деген сияқты сүйектер жатады. Олардың пішіні жалпақ болады. Ал енді үш бұрышқа сүйетін бұл, яғни әрине мына суреттен көріп тұрмыз, бұл жауырын екен. Жауырын үш бұрышты, үш қырлы жалпақ сүйек болып табылады екен. Жауабы не болады? Жауабы әрине болады. Жауырын, жауырындарын жерге тимесін. ОБТ-да жауырындарын жерге тимей, ОБТ-ны жеңіп 140 балаларыңа тілектеспін. Ары қарай кеттік. Адамда өт бөлінетін ас қорыту мүшесі дейді. Өт бөлінетін. Қараңдар, қатарынан 4 сұрақ мынау адамның құрылысы мен қызметі, мүшесінің қызмет тақырыптарынан 8 сыныптан келіп жатыр. Яғни адамда өт бөлінетін не екен? Параграф 47-те мына бауыр мен ұйқы безінің құрылысы және қызмет тақырыбында бауырдың басты қызметі өт бөлу деп жазылып қойған екен. Өт дегеніміз не? Мысалы, бір тәулікте бауыр жарты 1 литр өт бөлінеді. Не үшін керек ол өт бізге? Яғни мына өт дейді, ол мына майлы тағамдар қорыту үшін керек екен. Майлы тағамдар эмульгациялау үшін керек екен. Осы мына бауырдың мынау бауырдың бөлініп мына өт қалтасына жиналып тұратын түсі жасыл түсті, мынандай жасыл түсті сарғыш, жасыл сарғыш түсті сұйықтық ол өт екен. Демек бұл өтті бөлетін, біз өтті бөлетін ас қорыту мүшесі ол әрине бауыр болады екен. Бауыр болады екен. Енді келесі сұрағымыз, дін қызметкерлері қызу қолдаған тұжырымдама дейді. Болғанда тұжырымдама екен, ол неге қатысты тұжырымдама екен? Яғни бұл мынау 11-ші сыныптағы тіршіліктің жер бетінде пайда болуы туралы алғашқы көзқарастар тақырыбына қатысты сұрақ екен. Яғни мына тіршіліктің пайда болуында әртүрлі көзқарас болған. Біреулер айтқан Құдай жаратты, біреулер айтқан өздігінен пайда болды, біреулер космостың әртүрлі панспермия, тіршілік жер бетінде мәңгілік деген сияқты теориялар бар. Абиогенез, консерват теориясы деген сияқты мынау апаренің теориялары бар енді. Енді оның бәрі мынау осы мына 11-ші сыныпта 3-ші 4-ші параграфтар қарастырылады. Әрине оны оқыңдар, теориялық білім әрине қажет. Ал енді мынау креационизм деген теориясы бар екен. Құдайды Құдай жаратты. Енді Құдай жаратты деп әрине дін қызметкерлері қандай теорияны қорғайды? Өздері дінді насихаттайтын болса, әрине дін қызметкерлері креационизм теориясын қолдайды екен. Креационизм латынша креацио жаратушы деген сөзден алынған екен. Сонымен бірге дін қызметкерлерінен басқа бұл теорияны мына атақты Карл Линне, Жорж Кюве деген ғалымдар да қолдаған екен. Енді бұл сұрақтың жауабы креационистік дін қызметкерлері қолдаған тұжырымдама ол, яғни креационистік болады екен. Келесі сұрағымыз, генетика термин ғылымға енгізді дейді. Қалай ойлайсыңдар, генетика термин кім енгізді? Коренс па, Дарвин ба, жоқ Мендель ма? Енді бірінші кезде бәріміздің ойымызға Мендель келеді. Себебі Мендель ол генетиканың атасы, генетика ғылымын негізін салған осы мынау Грегор Мендель, Австрияның жаңағы монахы. Яғни ол 1868 жылы мына генетиканың өз жаңағындай заңдарына шыққан деп ойлаймыз, бірақ шындығында бұл генетиканың даму тарихы деген 10-шы сыныптағы тақырыпқа қарасақ, соның мәтіндеріне, мәліметтеріне қарасақ, генетика терминін 1906 жылы ағылшын ғалымы Бетсон ұсынды деп жазып қойыпты. Яғни генетика терминін ұсынған Мендель емес, Бетсон екен. Осыны есте сақтайық. Міне ол 1906 жылы жазып қойыпты. Ген деген негізге негіздеп сөйтіп генетика деген термин енгізген ағылшын ғалымы Бетсон екен. Так, жауабы Бетсон. Келесі сұрағымыз мынау дрозофила шыбынның хромосомасының тіркесу тобының саны дейді. Болғанда сұрақ екен, енді тіркесу тобы дегеніміз не ол? Яғни бұл 10-шы сыныптағы 47-ші параграфтегі тұқым қуалаушының хромосомалық теориясы тақырыбына келген сұрақ екен. Яғни Морган 20-ші ғасырдың басында тұқым қуалаушылықтың хромосомалық теориясын негіздеген. Гендер хромосомаларда орналасады. Гендер бірінен кейін бірі сызықтық осында тәртіппен хромосомаларда орналасады деген. Яғни осы тіркесуі гендер бірінен кейін бірі тіркесіп орналасады. Осыны Морган өзінің гендерін тіркесіп тұқым қуалау заңын ашқан. Қанша хромосома болатын болса, сонша тіркесу тобы болады екен.
Мысалы, дрозофилада 4 хромосом бар. Демек, ода 4 тіркесу тобы болады екен. Бір топ, яғни гендердің тіркесу тобы. Мына бір хромосомада бірнеше гендер топ тіркесіп топтасқан, екіншісінде басқа тіркесу тобы бар деген сияқты. Ал енді бұлар мейоз кезінде, бұл кроссинговерлік процесіне ұшырап, сөйтіп мынандай кроссинговерленген мынау гендер алмасады екен. Бұл процесті кроссинговер деп айтады екен. Яғни біздің сұрағымызға қатысты бұл дрозофиланың тіркесу тобының саны қанша болады екен? Дрозофиланың тіркесу тобының саны 4 болады екен. 4 болады екен.